Республикасы Мәдениет Министрлігіне, Қазақстан Республикасы Байланыс және ақпарат Министрлігіне алғысымызды айтамыз. Сәлемдесу ортада алғаш рет жоғарғы лиганың сахнасында назар аудар Орал. Батыс Қазақстанда ақшайық мекені, күлкі ордасына шақырады сені. Армысың халайық, таңмен ұрланайық, тапқыр жігіттерге назар аударайық. Қыздар жігіттер билейік, қыздар жігіттер күлгейік, қыздар жігіттер жүрейік, көңіліп күш күлейік. Қыздар жігіттер жаныңдар, қыздар жігіттер қараңдар, қыздар жігіттер қалмаңдар бір екі үш. Назар аудар, назар аудар. Астанаға көктем ерте келіп, қардың еріген суының барлығын Оралға жіберіп қойыпсыздар ғой. Қалайсыздар? Қазақ әдебиеті сабағы. Оқушылар кім сабақ айтады екен? Аленов айта ғой. Апай, қайта алайыншы. Отыр екі. Өтебаев. Апай. Шық тақтаға. Жаман үйренгенсіңдер тіпті. Айт сабағыңды. Мен қазақпын. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген. Жөргегімде танысты мың тіліммен. Жылағанда, жылағанда, жылаған ба, жыламаған ба? А? Жылағанда, жылағанда портмон кет, не көрсетіп жатсың? Бассың? А? Олай емес. А, ондай жоқ екен ғой. Крокодилдар нағылған неткен, құлағын ұстап астынан маған не істеген? Маған кітап көрсетсем, мен саған кітап көрсеттім ғой. Әдебиет емес, химия емес, әдебиет, 150-ші бет. 150-ші. Ай! Өтебаев! Ау, мынау қайталап алсыншы, а? Қазақтың салты, қыз ұзату. Айналайын қызым, өмірдің заңы, бақтым, қақтым, өсірдім айналайын. Барған жеріңе тастай батып судайсың айналайын. Қызым, артыңа қарама қызым, артыңа қараған қазақта жаман салт айналайын қызым, артыңа қарама. Айналайын қызым. Жаңа жыл кеші бір бала балға болып, бір бала шеге болып киініпті. Назар аударайық. Біреу айтады қоян болып киінеді, біреу қоян болып, біреу жақ күшті бір нәрселер киеді. Маған балға бол, балға бол, атың балға бол. Шегесің ба? Шегем. Мә. Шекпеймін мен. Шегесің ба? Шегемін. Мә. Шекпеймін мен. Шегесің ба? Шегемін. Мә. Шекпеймін мен. Шегемін мен. А? Шегемін. Мә. Шекпеймін мен. Өзінің сабағына кішкентай бүлдіршінін алып келген апайымыз. Саламатсыздар ма, балалар? Саламатсыздар. Мә, апай, ана балаңыз ба сіздің? Иә, мен кішкентайым ғой, еркелеймін мен. Аты кім, аты кім? Айта ғой, атың кім сенің? Кетші. Еркелеп жатыр ғой, еркелеп жатыр. Жоқ қой оның. Айта ғой, атың кім? Кетші. Айтшы, мен атын білмеймін ғой. Кім? Ұмытып қалдым. Ұмытып қалған, не сөз атын? Ұмытып қалдым. Ұмытып қалдым емес, Үмітхан аты. Үмітхан. Үмітхан. Үмітхан, Үмітхан. Үмітхан, нешедесің? Көрсете ғой, нешедесің сен? 2, 3, міне, 3. Үште. Оқушылар, сендер Үмітханмен отыра тұрыңдар. Мен оқытушылар бөлмесіне барып журналымды алып қайтайын. Жарайды, қатырамыз. Үмітхан, сен балабақшаға барасың ғой, да? Иә. Кім жақсы көресің? Кім жақсы көресің? Кетші. Ей, мен білемін сен кім жақсы көретініңді. Кім ол? Ей, ана қыз ба, ана? Білмейсің. Ей, сен қасында отыратын қыз ба? Кім ол? Ей, ана шашың қыз ше? Кім ол? Малика ма? Малика ма? Иә. Иә, сол. Үмітхан, Үмітхан, сен балабақшада нешінші ұстайсың, айтшы? Бірінші ұстаймын. Бірінші жемен төлесең ғой, бірінші ұстаймын. Қалай төлесесің? Бірінші қылып беремін ғой бәрін. Да? Иә, шын. Мама айтады. Кім жеңді? Дархан жеңесің ма, Дарханды? Кім? Дарханға бетін шығарып берген жоқпын, алдында сен қайқан үйінде. Да? Қалай, қалай, қалай соқтың, қалай соқтың? Бетінен бір соқтым, шалқасынан түсті ғой, да? Иә. Дархан шақырып берейін қазір, есік алдында жүр. Есік алдында жүр ма не? Иә. Иә, дос емеспіз ба, е? Дос, Доссыңдар ма? Достар төбелес. Дос екен ғой. Достар Дос төбелес. Төбелеспейміз ғой екеуміз. Иә, достар төбелес. Күшті ғой, Үмітхан. Екінші тайм бірақ. Иә, А, күшті ғой, Иә, Үміт. ақа. Достармен. Иә, ақа. Алдында бар ғой, де? Алдында бар ғой, де? Папа деген бір, мама деген қонаққа барды ғой, де? Сонда деген, карта ойнады ғой, де? Карта ойнағанда деген, бәрі кетіп қалды ғой, де? Иә? Мама бар ғой, де? Мама бар ғой, иә. Көрпенің астына 10 теңге ұрлап кетті. Иә, ұрлап кетті ғой. Иә, иә, ақа. Ой, сен алдында бар ғой, де? Иә. 10 этаждан секіріп кеттім ғой, де? Сосын папа үстіне түстім, мойнына отырып алдым да кетіп қалдық ары қарай. Өтірік. Шын инанбаса, сұрап пападан бітін шығарып берген Ә, жоқ, бол, секірген бол, жоқпын бол. ба? Шын, шын, Секірген шын. жоқпын. Шын, шын, иә, Иә, иә. даже алдында деген магазинге бардық қой, де? Иә? Магазинге барғанда деген, мына папа деген машина ішінде отырды ғой, де? Иә. Иә. Мама кіріп кетті, де? Иә. Папа бір орыс апайға терезе ашты, де? Иә. Деді ғой. Қалай, қалай? Деді ғой. Қалай, қалай? Деп айтты ғой. Кімге? Ол Свет апайға. Ой, Свет апай емес, кім? Өте айтты. Қайдағы? Құрметті астаналықтар, Оралдан коттедждер сатамыз. Ауласында бассейнмен бірге. Келіңіздер. Назар аудар КВН командасы Батыс Қазақстан инженер